Бәріңізге сәлем, сіздермен бірге Арай. Бүгін тез дайын болатын түскі ас жасаймыз. Алдымен пиязды майдалап тураймыз, немесе мен сияқты блендерде ұсақтап алсаңыздар болады. Сәбізді де блендерде ұсақтап алдым. Ыдысқа сиыр етінің фаршын, жаңағы пиязды саламыз. Дәмі бойынша тұз, қара бұрыш себеміз. Жақсылап араластырамыз. Кішкентай фрикадельки жасаймыз. Менікі сәл үлкендеу болып шықты. Табаны қыздырып, пиязымызды қуырып аламыз. Қалауларыңыз бойынша бір ас қасық сұйық май құйсаңыздар болады. Мен қоспадым. Жаңағы ұсақталған сәбізді мұздатылған қызанақты саламыз. Және үстіне мен бір шай қасық томат пастасын қостым. Үстіне тұз, бұрыш себеміз, бәрін жақсылап қуырып араластырамыз. 600 мг су қойып, бетін жауып, қайнағанын күтеміз. Ішіне осындай домалақ гранура спагеттин салдым. Ортасына фрикаделькиді қоямыз. Спагетти толығымен суға батып тұру керек. Сол кезде шикі болып піспейді. Қақпағын жауып, піскенше дейін күтеміз. Міне достар, оңай түскі ас дайын болды. Толығымен пісті. Қалған фрикаделькиді мен мұздатқышта қатырып қойдым. Фарштан осындай ерекше дәмді тағам жасауға болады. Каналыма тіркеліп қойыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.